Ел президентінің «Алтын сапа» премиясының иегері Ырза Тұрсынзаданың Шымкентте өткен семинар-тренингі аяқталды. Оған қаланың 300-ге жуық қыз-келіншегі қатысып, жаппай ұлттық қолөнер бұйымдарын тікті. Сол арқылы көне мұраны жаңғыртуға өз үлестерін қосты. Іс-шараға қала әкімі Мұрат Әйтенов те қатысып, нәзік жандыларды келе жатқан 8-ші наурыз мерекесімен құттықтады. Қызығушылық кәсіпке айналып, табыстарға жеткізсін деп тіледі. Бұл қолөнерді ары қарай жаңғыртып, ары қарай жеткізе беру керек. На осы фестиваліміздің үлкен мақсаты, на біздің үйде жүрген көп аналар әйелдеріміз, үйде жүрген біздің қарындастарымыз кәсіп ашып, ары қарай жұмысты жалғастырып, үйдегі қазынаны толтыратындай қып, бізді қолдау көрсету мақсаты. Шара барысында шебер Ырза Тұрсынзада мен оның ізбасарларына алғыс хаттар табысталып, озық қолөнершілерге тігін машиналары сыйға берілді. Тігін машинасын сыйға алған келіншектің бірі Арайлым, ол екі қыздың анасы. Бұйырса қыздарының жасауларын осы машинамен өз тікпекші. Мастер-класты Инстаграм желісінен көріп, соған қатысуға ниеттеніп, қатысқан едім, бірақ машинкам болмады. Бұндағы Ырза апайның қасындағы қыздарына, өзіне алғысым шексіз, үйренгеніміз көп, ши құрақты үйрендік, машинканы қалай пайдалануды, оның техникасын үйрендік. Үлкен бір іс атқарды Ырза апамыз. Біздің төл өнерімізді қайта жандандырып жатыр. Фестиваль қонақтарының көбі көздің жауын алатын түрлі түсті құрақ көрпешелерді көріп, құр қолғайтпай сатып алды. Арасында демеушілік жасау үшін сатып алып жатқандар да болды. Көрпелер жастарды көріп, сатып алып, бізде Қарат ауданында нелер бар, көп балалары, жағдайы төмен отбасылар, мүгедек семьяларға апарып көмектесіп береміз. Жалпы алғанда фестивальдан құрғайтқандар болған жоқ. Қатысушылар тігін машиналарын сыйға алса, ал қонақтар көрпе жастықты үйлеріне арқалап қайтты. Ботагөз Әбжәлел, Нұрболат Әмір, Нұрланбек Саидов, Нарньюс.